Сәлем бердік, ораза қабыл болсын. Біздің үйдің ауыз ашу уақытына арналған ас мәзірімен бөліскелі отырмын. Қолдап лайк басып пікірлеріңізді қалдыра отырыңыздар. Ең алдымен шелпекке нан аштып қоямын. 300 мл жылы суға 1 шай қасық дрожжды салып, 15 минут тұрғызып қоямын. Одан кейін 1 ас қасық майонез және 1 жұмыртқаның сары уызын салып, араластырып аламын да. 500 грамм ұнды бірте-бірте суға қоса отырып, 1 шай қасық тұз салып, жұмсақ қамыр илеймін. Басында қасықпен араластырып алып, одан соң қолмен күлшелеп аламын. Жұмсақ қамыр болу керек, 1,5 сағатқа жылы жерге орап қоямын. Келесі тәтті десерт дайындаймыз. 5 жұмыртқаның ақуызына шым-шым тұз салып, миксердің орташа айналымында миксерлеп, және 1 стакан 200 грамм қантымызды салып, миксердің жоғарғы жылдамдығына қойып, 5-8 минут аралығында миксерлейміз. Ақуызымыз жақсы көпірген кезде қасықтың ұшымен ғана лимон қышқылын қосып, жақсылап миксерлеп жіберемін. Ақуызымыз миксерлеуге уже ауырлап қалған кезінде, жақсы оюлы өрнектер қалған кезінде миксерлеуді тоқтатып, 1 ас қасық крахмалды алып, жай ғана лопаткамен араластырып жіберемін. Үлкен духовканың формасына тефлон, силикон немесе жақсы пергамент қағазын төсеп, барлық массамызды бір келке етіп жайып, бетіне миндальный посыпка себемін. 150 градус қызып тұрған пеште 40-45 минут пісіріп аламын. Егер сіздің де духовкаңыз менің сияқты бетін күйдіріп жіберетін болса, духовканың есігіне кішкене ғана ағаш таяқшаны қойып қойсаңыздар болады. Ыстық тағамымызға арналған тауықтың бөліктерін маринаттаймыз. Ол үшін 1 ас қасық крахмал мен 2 ас қасық соя тұздығын құйып, біраз уақытқа қойып қоямын. Меренгамыз 45 минут духовкада тұрды, жақсы пісті, жақсы көтерілді. Енді крем дайындаймыз. Творожный сыр және салқын 33% клейге бәрін 2-3 минуттай қантын тағы мен жылдамдығында араластырып аламыз. Сәл суыған меренгамызды пергамент қағазына аударамыз. Шоколадты ганаш жағып көрдім, бірақ жақпай қою керек екен, қатты тәтті болып кетеді. Бұрындары банан немесе кезгелген жеміс-жидектер ортасына салатымын. Және кремімізді жағамызда кішкене ғана бетіне алып қаламыз. Осылай пергамент қағазын жоғарға көтеру арқылы, домалату арқылы рулетке орап аламыз. Сәл сынуы мүмкін, қорықпаңыздар, астыңғы бөлік қонша көрінбейді. Қараңызшы қандай жұмсақ, үлбіреп тұр, бетіндегі миндальный посыпка вообще күшті болады екен. Орап болған соң 1-2 сағатқа тоңазытқышқа қойып қоямыз, өз-өзіне келіп, крем сіңу үшін. Келесіде ыстық тамаққа тапанжи. Жарты шыныдан көбірек майға 1 ас қасық қантты қыздырып ерітіп алып, тауықтың бөлшектерін салып шығамын. Қант бізге әдемі қоңыр түс береді, сол үшін қосамыз. Және 5-10 минут тауықты қуырып аламыз. Тауықты және қалғанды заттарды өздеріңіздің отбасы мүшелеріңізге немесе шақырылған қонақтардың санына қарай қоса бересіздер. Менде бұл жерде жарты тауықтың бөлшектері, бір үлкен пиязды турап алдым және кішігірім араластырып 5 минуттай қуырып аламын. Сәбіз және қызыл светофор бұрыштарында турап дайындап қойдым. Бәрін 5 минуттан қуырып аламыз. Осы рецептпен жасап көріңіздер, асханадағындай соуспен өте дәмді дапанжи шығады. Егер сіздерде сельдерей болса, стручковый фасоль болса, осы кезде қосып жіберсеңіздер болады. Және артық майын қайтадан құйып аламыз. Екі үлкен картоп турадым, араластырамыз. Және осы кезде дәмдеуіштер қосамыз. Паприка, қара бұрыш, тұз. Және менде осында бадиян бар. Бадиян міндетті түрде қосу керек. Сол кезде дапанжидың дәмі шығады. 1 ас қасық томат пастасы және 2-3 штук чесноктың тілімдерін саламыз да қуырып алып, су құямыз. Отбасымыз соус пен тапанжи жегенді жақсы көреді, сол үшін суды көбірек құям, картошканың бетіне дейін жеткізіп. Жарты сағат баяу отта бұқтырамын. Силиконды дорожкамды духовкада ұмытып кетіппін, сонымен сәл қарайып қалған, айып етпеңіздер. Қамырымыз жақсы көтерілді және жеті бөлікке бөліп күлшелеп аламын.
қалғанын кішкентай ғана бауырсаққа алып қалдым. Бір күлшені алып, қолмен немесе оқтаумен жұқа етіп жайып аламыз. Бауырсаққа да қамырды жайып дайындап қоямын. Бәрін 5 минуттай тындырып, жақсы қызып тұрған майда шелпектерімізді қуыра беремін. Ортасы пісу үшін шет-шетін кішкене қайырып, ортасы бүктеліп қалмау үшін солай істеймін. Қызарған кезде екінші келесі шетіне аударып, келесі шетінде қуырып аламын. Менің каналымда ыстық тамақтар, торттардың, тәтті десерттердің рецептері бар, капкейктердің хит болған трайфл, вупи пай деген торттарымыздың рецептері бар. Қарап көріңіз. Рецептіне лайк басып, пікір қалдырып және отандық қазақ каналдарын қолдап, қоңырау шалып тіркеліп қоюларыңызды сұраймын. Барлық шелпектерімізді қуырып болған соң, бауырсақты да қуырып аламыз. Екі шетіне аударып, көтеріліп, бір шеті қызарғаннан кейін. Тағы да қандай тамақ рецептермен бөлісейін, комментарийге пікірлеріңізді жазып қалдырыңыздар. Ауызашар уақыты жақындап қалған кезде салат дайындай береміз. Ол үшін тауықтың филесін алдым, ақ етін. Оны духовкада запекать етіп, духовкада пісіріп алғамын және мұздатқышқа салып қойғам, керек кезінде қолданамын деп. Түске таман мұздатқыштан шығарып дайындап қойдым. Кешке дейін уже еріп, жақсы болып тұрды. Және осылайынан турап аламын. Соломка қылып, өздеріңізге қалай ыңғайлы, солай турай берсеңіздер болады. Мен жарты филені алдым және ыдысымызға салып қоямын. Одан кейін 3 жұмыртқаны соломка қылып турап аламын. 2 қияр және 5-6 редиска. Көктемдік нағыз салат болады, өте дәмді. Егер балаңыз, жолдасыңыз редисканы ұнатпайтын болса, осы рецептпен жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Тауықтың ақ етімен, жұмыртқамен және ерекше соусымен редисканың дәмі онша білінбей кетеді. 1-2 сағат соуспен бірге сіңіп тұрған кезде дәмі мүлдем басқаша болып, ерекше бір нәзік күйге енеді екен. Толық қажетті заттар видеоның астында описание бөліміне жазып қалдырамын. Және соус дайындай береміз. 1 чеснок, 3 жұмыртқаның сары уызы, 5 ас қасық сұйық май, 1 шай қасық горчица және 1 ас қасық лимон шырынын қосып, бәрін блендермен 2-3 минут араластырып аламыз. Көпіртеміз. Соусымыз дайын. Егер керек болса, қажет болса, осы жерде тұз қоссаңыздар болады, немесе салаттың өзіне тұз қоссаңыздар болады, өз қалауларыңызша. Және сіздерде пармезан немесе салатқа бір ерекше дәм беретін сыр болса, осы соустың ішіне майдалап, бүккіштен өткізіп, қосып жіберсеңіздер болады. Соус пен салатымызды араластырып, кез келген ас көк қосамыз. Мен көк пияз алдым. Блендер жоқ болса, қаймақ немесе майонез қосыңыздар. Ауызашарға 15 минуттай уақыт қалған кезде кеспемізді пісіре береміз. Қолдан жайсаңыздар болады, немесе лапша ұдан алсаңыздар болады. Менде лагманға арналған кеспе 300 граммдай аламын. Соны тұздалған, кішкене сұйық май құйған, ыстық қайнап тұрған суда 7-8 минут пісіріп аламын. Кеспеміздің арасын сәл ашып, соусымыздан, подливымыздан құя береміз. Иісін айтсаңызшы, не деген керемет. Дәл асханадағындай дапанжидың иісі деген үйдің ішін жаулап алды. Өте дәмді, жасап көріңіздер. Егер жасап көріп жатсаңыздар, қалай болғанын пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Бетіне кез келген ас көк себемін. Ауыз ашарға арналған кішігірім дастарханымыз дайын болды. Бағалап қойыңыздар. Және меренгілі рулетімізді дастарханға қоярдан бетіне алып қалған кремімізден салып және безелермен әсемдеп шықтым. Разрезінің өзін қарасаңызшы, сондай жұмсақ, үлпілдек. Ауызға салғанда ақырында өзі жіби бастайтын десертіміз. Жасап көріңіздер.